Заман 17 сағат, қош келіңіз Россияның Крал телевидениесінде қарачай тілде жаңылықлаға. Бүгін 7:40, студияда Қорқмазан Руслан. Елге жарықлық келді. Важный еді культура үйіні ашып, республиканы башысы Темірезан Рашид сахнада фахмолықны көрді. Бек бағалы байрам, қойны бағасы 12 мінге шыққанды. Құрман байрам балғышлайды муфти Бердилан Исмаил. Өлгенлерін сыйладыла. Жашыл айрамқанда хавадан түшкен әскерчілі жерде байрамларын белгіледілі. Қолу алтын деткені фахмолу дүшкекенде байрам ұқланы Магометтің хунерлигінде бүгін көргізірік біз. Қыралымыздың жаңы проектлерінің бірі халқыланы культураларын көлтіру деді. Жарықлық үйлеге де ұлды ес бөлінеді. Біздің республика дентте бір жарықлық үй ашылды. Қуанышқа халкеншілің зұмырат барып, бұлда қапар келтіргенді. Важны елде жарықлық үйіні мекемі болмай, елчіле көп қиналай еділі. Артықта бек фахмолу жаш адамна жырларға тепсірге тұрмашқалла, жүгітай ағына жүрірге керек болай еділі. Республиканы башчысы Темірезден Рашидны күчібілі озған жылда тамалы салынған жарықлық үйіні мекемі бұйыл қайырланырға берілді. Ол кесе елчілен алында жаңы мекемда сөйлешті. Отмечу, только что до настоящего времени сельские дома культуры не ремонтировались десятилетиями. Многие пришли в полный упадок. Сейчас можно уверенно сказать, что мы меняем ситуацию в КТНР. То, что мы создаем, мы прежде всего делаем для детей. То, как они будут расти, в каких мероприятиях будут участвовать, чем будет наполнено их детство, повлияет на их развитие. Я вот только что посетил и хореографический кружок, и кружок прикладных таких дел, и увидел, что дети наши сегодня в таком развитии, есть у них такая возможность сегодня вот так развиваться. И этот дом культуры, как и в любом населенном пункте, играет ведущую роль в культурной, духовной, общественной жизни местных жителей. Именно поэтому очень важно, чтобы в каждом населенном пункте был свой очаг культуры, который должен быть таким же светлым, уютным, каким сегодня мы видим этот дом культуры, в котором мы с вами присутствуем. Рад вас поздравить с этим событием. Когда появляются новые направления для отдыха, эстетического развития, то и жизнь меняется к лучшему. Себе важно, сегодня для этого есть все возможности. Важный улеллені біріне саналады. Аны себеплі оқуучула елчіле де келіп ішіне сыйынырча 250-ден аслам орын барды. Аны тышында да башқа бөлімледі. Тепсірге, жырларға үренірге жерлері, жаш адамланы культураға, искусствоға үренірча, халқ адетлені білірча мадарлада құрағандыла. Елчілен атыннан школыны директоры жазаланы Надия дағда башқала Темірезден Рашидке жүрек разылықларын білдірділі. Школда фахмолу сабилі кружуклаға жүріп кеслеріні чығармаларынан көрмеч құрағандыла. Үчінші класыны соқтасы Доттала Номината кесіні кейізден әткен таулы жұртубызны табиғаты деген суратын Темірезден Рашидке берді. Қыралымызны жаңы проект программасы бұлай ішленген бұлай жарықлық үйлені саны бізні республикада 20-дан атлығанды. Программаны іші тоқтаусыз әнтті да бізні республикада барғалай тұрады. Халкешілені Зумрат Бусталлан Али жаңылықла. Алыбызда ех күн 40-арыны 11-інде ислам діні емсейлі байрамлары Құрман байрам башланады. Аны бұл бүтеу республиканы мусульманларын алғышлайды Қарача Черкесияны муфти Бердилан Исмаил хаджи. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بو كرتدا ام سيلة اجي بايرام بزد الله تعالى ما بو قرمان بايرام نبزج بيورغانا نتشدو ما دار بوغن ادم ملكي بوغن ادم سورال ادم قرمانلا غتري كريكت ما دار بوغن دب كم ميتاد بايلغا بوسا بايلغا بان اول نزاد لاي ايو دابارت كچ كومنات اسبوغان ايو Üç zamanda, kışta, cayda, kiyerçe, kiyimi de var. Allah'a bir töşegi başı da var. Sonra bir üç min bile carım
ол неме ачкадан, тышкы кралда, жүргөн ачкадан. Аллай бир ачкасы да болса, соң ол бай адамга саналган. Мал адамга боюна борч болот. Курман жетсе, курманлыгы терге. Карап, санап, зекятын да чыгарып берерге. Ол бай адам. Бай адам болмаганга ол жукта неме борч болмайды. Адамлар калай болуга керекли, мамлекеттин саатында. Эң биринчиси, эки адам бири-бири менен урушуп, түйүшүп турса, соролорунун намазлары да кабыл болмойт. Гайып намазлары да кабыл болмойт. Аллай адам болса, алар бири-бири менен шок болуга керекли, сүйлөшүшкө керекли. Курман малына калай болуга керекти ол, алар бир жылга жарым болгон. Топлу болса, ол болмокту. Сораны уңлугуна көрө о курман малын ушундай айтып турады. Малларыңызды игисин сайлагыз дейт. Ол сизге сират көпүрдө азыгыңыз болмокту деп турат. Сорайда сени иги малың бар эсе аны коюп, о коюп кичерек чикин кесейим да коюайым десең, ол жарарак түйүлдү. Сен булайда кеси кесиңи алдарга этерлик турса да андай алып турса. Сонра Аллаху Тааланын алдарга да болалык түйүлдү. Малны игисин алга керекти, игисин кесерге керекти. Ол үлүшлөрүн да үчкө бөлөсө да малыңы. Бир үлүшүн коңшулага бересе, бир үлүшүн кесиңе бересе, бирин да садакага чыгарасы. Малы этип ол курман малына барысында чачарга керек. Аны кесип кагатып алай тагап азазашай турайым деп алай жарамайт. Аны үчкө бөлүп ал этерге керек. Курман быйыл базар күн 11-чи августка түшөдү. 11-си да, 12-си да, 13-си да була гайит күнлөрү. Биз булайда тамадага да тилеп, кагыт да жазганбыз. 12-си күнү муну вакытына өтүп милдетке айтсагыз деп. Иншааллах бул да жетерлик болур. Булайда ол 3 күн бу гайит күнлөрү. Ол 3 күннүн ичинде курманды да тындырып, бири-бирине да жүрүп, кабырлага да барып, дуа тилек этип, адамдардын ыраазылыгын табарга керек. Биыл мабу курман гайытыбызны Аллах Тааланын кеси кабыл этсин. Кар бар да жамаатта, апендиле да жамаатта дуа тилек этерли. Бул дуаларыбыз, тилектерибиз да Аллах Тааланын кеси кабыл этсин. Булайда садака да жыялы, Аллах Тааланын кеси ал жыйылган садаканы да кабыл этсин. Кели бу заманга да Аллах Таала кубанч кыла, сау болсун жеттирсин баарыбызды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату. Курман малынын баасы 12 миңге дээр чыкканда алайы, анын эң күчкени кредитке сатып алырга жарамайт деп билдиреди эле апендиле. Мындан ары хаба болуп, андан соң жаңылыкканы бардырлыкпыз. Жерге айбатлык келтирген август айынын күндөрү башталды. Республикада ысык сакталды. Орто тергөө бүлө күндүз 23-28 градус болсо да, иңири салкынга бурулуп 15-18 градус болот. Караши Черкесияны тау районунда 18-20 градус болгондой турат. Кечеси ва суукту 5-8 градуска дейин түшөт. Черкесск шаарында тамлы күн жаумсузду, ысык 27-29 градуска дейин жетет. Кече суу салкын болмокту. Тауладан урган салкын аязчык эсселикне 15-18 градуска дейин түшүрүлдү. МЧС кулукчулары таулага соорго барганларды сактыкка чакырды. Россиянын Крал телевидениесинде карача тилде жаңылыкканы бардырабыз. Кралыбыздын эң күчтүү хава десант аскерчилеринин күнүн биздин республикада десантчылардын союзу деген жамаат организация белгилегенди. Аскерчиликтин мактоо деген аллеяда да байрам болганды. Анда Чотчалан Ахмат да болуп, бул репортаж келтиргенде Чотчалан Ахмат да кеси десантникти. Республиканын аралыктын жашыл айрым контингенти Солу паркында аскер саатын көрсөткөн музейине алынды. Белгили полководецтердин аллеясына өткен жылда хава десант аскерлерде кулукларын бардырган жашыла келип митинг эттиле. Озган жылланы эстерден шүрү көп хапарланы айттыла. Буллай аскерлерге башчылык этип көп түрлү хорламдага жеткен десант аскерлеринин тамарасы Маргелов Василийни эскертмесине Гокка Хансла салтыла суратка түштүле. Августтун 2-сінде воздушно десантный войска деп алайда аскер кулугун бардырган жашыла жыйылабызда бүгүнгө дээр
Шүкір Аллаха, мені де бұл 52 жыл болады, 20 жылымда әскерден қайтқаным, 18 жылымда әскерге барып. О құллықтың өтерге борышты. Әскер құллығынан құтылмай амалың жоқты деп біз жаштаманды алай етіп. Және де әскерге бардым, әскер құллығынан құтылып, борышымнан құтылып, қуанышпыда өге жиылған ба? Алайда тең тапқанларым бүгінге дәрі тәңілікін тұтқан айтырабыз. Әскеріне егілігі не дейді, бүгінде ол егілікті. Қыралыңы чеклерін сақларға етті. О чеклерін сақлап, қуанышпыда өге жиылған бізді. Мұнан әрі да Харкимге айтырым олды. Харким әскерге барған ызына үйге жиылған заманда атасынан асына сау есен қуанышпыда жиылыр. Насын Аллах берсін, разы болсын. Рязанский 137-й парашютно-десантный полк, 106-я десантная дивизия, войсковая часть 41-450, разведрота, замком взводом в разведроте полгода, Джилджармна, замком взвод полк, сура, ровно год я прослужил там старшиной разведроты. Экикере был чемпионом дивизии по самбо и один раз был чемпионом дивизии по регби. На первенство дивизии был призером воздушно-десантных войск. С 76 по 78 год служил. И служил под руководством командующим ВДВ Маргеловым Василием Филипповичем. Командующий ВДВ на колында тутхамма за показательные выступления деп порядалган по военно-прикладным видам спорта. Показательные выступления были это. Часть-то Рязань, да. И вот там часто так и стоит Маргелова. Сураны сюда, Красная площадь-то, парад-то участвует, тем не менее, 60-летие Октябрьской революции. Алтмышчил бумает, это Октябрьская революция, 77-й год-то. И Красная площадь-то, парад-то барганем, благодарность, перегенели письменную благодарность от министра обороны СССР. Мен кесім сүйіп барғанем. Бірталай жашта барелі, қарачай жашла. Барымызда сүйіп барғанек. И барымызда игі сұрышт еткенек. Жашланың бұла қалмай қолларына байрақлары бұла. Автопробег етіп Черкес шахарды ішінде белгісіз әскершіні қабырына барып, өмірлік отқа сый бере, қазауатлада жан берген жігіт жашларымызны сыйларын көртіле. Ұлы Атажот қазауатының көтігінден башлап, десант әскерлі болмаған жерлі қалған болмаз әділі. Алада қаты ұрышлаға қошылып, ұлы қорлабыны келтірге, жалларын қалларын аямай, не кече, не күн демей күрешкенділі. Бізге қорлабыны келтіре, жан аямаған жарсланы атларын, естеріне түреділі. Ма бі күн десант диклені күнікті, ол күн бұла алғышлайма, Аллах сүйек саулық берсін. Қыралымызға рахатлық, тыншылық берсін. Жаш адамла әскершілі, әскер құлықтадыла да. Аллаға сау есен болып, майуден шығып сау есен болып, қысқа заманның ішінде үйге жиылыр, че Аллаға Аллах насып берсін. Десантник ол романтиклелі. Романтикле мала көкке шығалла, парашутла мала жерге түшелі, башынан жерінде көрелі. Не болғанда анеслеп ол, романтик болған зат ол бек белгілі болады. Алғышлаймайын да десантник күн бұла. Боғаныңызда десантникле болу үшін көрейім, саулықлы насыпла болуыз. Бүгін қауа десант әскерчілерінің сейлері ұлыды. Ары барға талпыған жаш адамларын саны да аз түлді. Алая саулықлы болырға, білімлері де терең болырға тыңшылыды аланы. Чөтчалан Ахмат Берділен Расул, жаңылықла. Ендігі Чекарачай районға барайық, анда Фахмуғба алтын қолға да бір қарайық. Біздің халқыбыздың атын мақтау байттырған Фахмулу, Тере, Уста, Қолу, Жаш, Байрамуқла, Магометіне атын білмеген бегаз адам болыр. Аңа түбе бұшағат кенді халқ ешілен зұмрат. Үчке кенде қолу харнегеда Уста Жаш, Токар, Усталығы бұла Байрамуқланы Магомет көп адамға болыш қалай тұрады. Аны құру кетче Қарачай район болып қалмай, республиканы башқа жерлерінен шахарларынан да келіп, кеслеріні жарлықларын айтып, Магомет далаға қолынан келгеніше болушады. Аны мастерскойында халқыбызны бұрын замаллада қайырланған үй тұрмыш кереклерінен башылап, сауыт-саба башқа затлы көптілі. Бұ ішіні кесе жүреге біле жаратқанынан қапар айтады ол. Мабылы тегірін ішілейме, сағатта ем кереклі ішіміз мабы чалқысылы башланғала чалқы.
Чалқыға ремонт өтемі қайдам, тракторын ремонт өтемі қайдам, баша граблясына ремонт өтемі келтірілім ұлайды алы. Кесім қолымда әттен мамымдалға барды. Мабланы алып кетіп қалылады, мабланы көремсе, мабланымен кесім сағыш етіп етіп, касагон деп барады, касилка чалқыны жүртеді ол. Отман кетемі мабланы. Кесім қолымда әттіп алып кетірілі. Мабла, мабла тракторла барла, Т-40 деп бар, Т-25 деп, аны головкасы дейлі бұлай. Аңға бейгілі де, мабланы түбізілетті де, сонра мүлеттің мабланы бейгітерілі, мабла. Сіз кесігіз үші әт барасыз оғысы, адамла кімге не керек болса келіп, сізге әттірем? Әт кесілері келіп әттірген әттірі. Сөзден маңы түп қыры үзілсе, мабу қыры үзілет де анда, сонра мұны ұлдыра қырмында дайырасы, анда дайырып, сонра мұны бұрып, орыс жәті реставрировать еттені. Байрам Уқланы Магомед кесіні халқын, ата жұртын бек сүйеді. Қара шайыны тілін, халқыбызны адетін, намысын сақларға іздейді. Мол жаужық қырчықтан башланым жиып. Сен келсең де көр де келтір, ол келсе де көр де келтір. Кесім көзім қараған затына мабланы сатып далама. Мабланы затына ұшты тенлерін келтірелі мабу, мүйіз болғанына, аланы. Ама оны ең сейерін затысын. Неді мабу, қолғызда? Мабу, бұда құғыш теректен әтілген, нүжік кіршіқті. Мұны ішіне аппаратылана көрі бұрын заманда қаймақ деп жиған әттелді. Сүтіні башын бұлай аулап, салып, кептіріп, жиып-жиып қаймақ жиғалды. Ма ең сейеріне затты, ма бұны кереті бар, ма. Мабыл етінен ашылмай көремізе. Бері тарттың бұл шоғын ашылды. От ма бұны келтірген адам, мен қарт адам еттен, жүзлі, жиырма жылды жашаған етті. Мұнға болады бір 200 жылдан артық, ма бұл ма. Магометтің көзенінде бұрын замалада жау сүт башы жиған жыққырлары, жау ұрған сауытлары, теріден әтілген қапчықлары көптілі. Анар базында үскен тереклену, қар бір бұтағында бір түрлі алмасы, кертмесі, башқа көгітлері де барды. Мабылы ұста қолы жаш кесіні әлінде қойесен, башқа әлчілеге де болышқалай тұрады. Халкешілені Зумрат Бердилан Расул Гитче Қарачай районынан жаңылықлы. Бұны бұла қарача тілді жаңылықлан заманы тауысы олды. Үшті бұйын оқта gtrk.kr.ru сайтта біздің ішімізге қарарға болу ұқсыз. 20.45-те орыс тілді жаңылықлаға шақырабыз.